Олар жолға жаңа шықты, бірақ әлемді бағындыруға дайын. Идеялары эксклюзив, жобалары технологияның биік шыңы. Энтузиазм мен шығармашылық жаңа толқын бизнесмендерінің басты қасиеті. Эфирде IT жасаушылар мен стартаптар туралы бағдарлама The World of Startups. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Серік Ақышев және эфирде The World of Startups бағдарламасы. Біз сіздерді алдыңғы қатарлы технологиялармен және жобалармен, бизнесті табысқа жеткен қызықты адамдармен таныстырамыз. Бүгін Қазақстан нарығында италиялық балмұзда қалай өндіріле бастаған туралы айтамыз. Алдымен санымыздың басты тақырыптарына тоқтала кетейік. Италиялық тарихы бар қазақстандық балмұздақ. Компания негізін қалаушылар тәтті тағамдар нарығында табысқа жету құпиясымен бөліседі. Дүние жүз бойынша мыңдаған адам білім алу үшін арнайы онлайн ресурстарды пайдаланады. Солардың ішіндегі ең танымалды пайдалылары маркет айдарында. Стартап визалар қай елдерде беріледі және краунфандинг нарығында қандай жаңа алаң пайда болды? Әлем жаңалықтарынан білеміз. Бүгінде дүкен сөрелерінде дәмі әр алуан балмұздақтың сан түрін кездестіруге болады. Алайда аз ғана мөлшерде және дәл сататын орында әзірленетін балмұздақ көбірек бағаланады. Жас компания Қазақстан нарығында джелато италиялық тәтті тағамын ұсынады. Фабрикада әзірленген балмұздақтан бір айырмашылығы оның құрамында май азырақ. Тіл үйірер тәтті өндірісі туралы толығырақ Success Story айдарында. Юлия Рахилькина Алматыда джелатория, яғни балмұздақ кафесін 2009 жылы ашыпты. Компанияның негізін 6 адам қалаған, оның ішінде қызмет көрсетушілер де бар, және айына 20 килограмм ғана балмұздақ өндірілетін. Алайда алғашқы жылғы жұмыс тәжірибесі балмұздақ сатудың мұндай форматы Қазақстанда танымал емес екенін көрсетті. Қазақстандық сатып алушылар тәттіні жүріп бара жатып жегенді қош көреді екен. Сол кезде өндірісті сату нүктелерінен бөлек етуге шешім қабылданды. Балмұздақ өндірісінің негізгі процесі фризер көмегімен жүреді. Біздің өндірісімізде құрама фризер орнатылған. Ол екі түрлі амалды орындауға мүмкіндік береді. Құралдың жоғарғы жағында пастеризациялау және төменгі жағында фризерлеу. Фризерлеу дегеніміз не? Ол балмұздақ өндірілетін қоспаны бір мезгілде араластыру және мұздату. Кілегейден жасалған балмұздақ минус 85 градус температурада фризерленеді, ал сорбеттер минус 65 градуста. Өйткені жемістер мен жидектердің дәруменді құрамдас бөлігін сақтап қалу керек. Желатаның кәдімгі балмұздақтан айырмашылығы сақтау ережесі мен температурасында. Тәтті тағамның қасиеттері мен дәмі сол күйінде қалу үшін оны минус 18 градуста. Сорбеттерді бір аптадан асырмай, кілегейден жасалған балмұздақты ары кетсе бір ай сақтау керек. Көріп тұрғандарыңыздай балмұздағымыздың түрі өте әдемі. Жеміс жидекті сорбеттер мен кілегейден жасалған балмұздақ. Бірақ бұл табиғи балмұздақ сөреде ұзақ тұрақтамайды. Дәмінің алуан түрлілігінің арқасында джелатаны үлкен кіші демей татып көруге бәрі құмар. Алматылықтар, әсіресе балалар біздің баблгам балмұздағымызды жақсы ұнатады. Ал ересектер чизкейк, кілегейлі, құлпынай, шоколад балмұздақтарын ұнатады. Қазір Алматыда 4 сауда нүктесі бар. Олардың бірі франчайзинг бойынша жұмыс істейді. 3 жыл бұрын компания Астанаға франшиза сатқан. Бүгінде компания штатында 25 адам қызмет істейді. Ал өндірілетін балмұздақ көлемі айына 3,5 тоннаға жетті. Желіде қашықтан оқуды ұсынатын ресурстар көбейіп келеді. Білім алудың мұндай жүйесінің артықшылықтары көп. Еркін де икемді оқу кестесі. Ақпаратқа қол жеткізу оңайлығы, шынымен маңызды білім алу мүмкіндігі. Өз бетіңізбен білім алуға арналған танымал онлайн ресурстарға жасаған шолуымызды назарларыңызға ұсынайық. Маркет айдары. Udacity жеке білім беру ұйымы 2012 жылы Стэнфорд университетінің информатика бойынша бағдарламасын кеңейту нәтижесінде құрылды. Оның мақсаты білім алуды қолжетімді ету. Udacity.com сайтындағы қашықтан оқыту курстары тегін. Оларды қазірде 750 мыңнан астам адам пайдаланыпты. Оқу курсы ағылшын тілінде, басқа тілдерде субтитрлары бар видео лекциялар түрінде ұсынылған.
Сондай-ақ материалдарға өздігімен жұмыс істеуге арналған тесттер мен тапсырмалар қоса беріледі. Жобаның негізгі бағыттары интернет-технологиялар, инженерия және бизнес. Бағдарламаға сондай-ақ блог жүргізу және стартап жасау жөніндегі курстарда қосылған. Udacity, Google, Nvidia, Microsoft сынды компаниялармен бірігіп жұмыс істейді. Бұл студенттерге әдепкі оқуда қол жеткізу мүмкін емес ресурстарды пайдалануға мүмкіндік береді. 2014 жылдың күзінде сайтта нанодипломдар бағдарламасы енгізілді. Оның қорытындысы бойынша бітірушілерге белгілі бір мамандықтың курстар топтамасын өткені жөнінде куәлік беріледі. Udemy қашықтан оқыту сайтында 2 миллионнан астам адам бағдарламалаудан бастап істігуге дейінгі түрлі пәндерден 5000-нан аса курс бойынша білім алады. Сайтта өз білімдерін үздік мамандар, ірі компаниялардың басшылары, танымал тұлғалар мен профессорлар ортаға салады. Оқытушылар арасында тіпті әйгілі Марк Цукербергтің өзі де бар. Жоба интернетте өзіңіздің видеокурсыңызды жасауға да мүмкіндік береді. Мұнда PowerPoint форматында презентация және өзге сайттардан алынған контентті жүктеуге болады. Портал ақылы да тегінде видео сабақтар ұсынады. Оқу курсын мобильді телефоныңызға көшіріп алып, өзіңізді қызықтыратын пәнді тіпті интернетке қосылу жоқ кезде де оқи беруге мүмкіндік беретін Udemy функционалдық қосымшасы пайдаланушылар арасында айрықша танымал. Стэнфорд университетінің профессорлары Эндрю Ин және Дафна Коллер бұқаралық онлайн білім беру саласындағы Курсера атты жобаның негізін қалады. Жоба аясында биология, менеджмент, информатика, медицина, музыка және басқа да көптеген пәндер бойынша атақты зерттеушілердің лекциялары интернетте тегін жарияланады. Оқыту формасы күндізгі оқу түріне қатты ұқсайды. Тыңдаушылар курстарды өтіп, тест және емтихан тапсырады. Тек оның бәрі Курсера сайтында жүреді. Курстардың негізгі бөлігі ағылшын тілінде ұсынылған, алайда қытай, испан, француз және орыс тілдерінде де материалдар кездеседі. Сонымен қатар тыңдаушылар да өз еркімен видеолекцияларды көптеген тілдерге аударып, субтитр қосып отырады. Coursera.org сайтында студенттер өз сабақ кестесімен оқып, жүздеген интерактив тапсырмалар орындап, өз білімін тексеріп отырады. Coursera ресурсы онлайн білім берудің озық үлгісі саналады. Бұл жобаға Браун, Колумбия, Огайо, Принстон, Стэнфорд университеттері және Беркли музыка колледжі өз бағдарламасын ұсынған. Қазір сайтта 10 миллионға тарта пайдаланушы тіркелген, 110 білім беру мекемесінің 850 курсы ұсынылады. Бағдарлама соңында тілшілеріміз ұсынған әлем жаңалықтары. Стартапшылар мен жаңа бастаушы бизнесмендерге арналған ең маңызды жаңалықтарға назар аударыңыздар. Бірінші қаңтардан Голландия жоба әзірлеушілердің елге кіруін жеңілдететін бір жыл мерзімді стартап визалар бере бастады. Бұл иммиграциялық жаңалық Евроодақ құрамына кірмейтін елдердің кәсіпкерлеріне қатысты. Және виза тек инновациялық жобалардың негізін қалаушыларға ғана беріледі. Сіздің компанияңыз қаншалықты инновациялық екенін елдегі кәсіпкерлік қызметті бақылайтын жергілікті RVO билік органы шешеді. Стартап виза алу мүмкіндігін арттыру үшін танымал жетілдірушілердің бірінің қолдауына ие болып, Нидерландыда күніңізді көріп кете алатындай seed round көтеру қажет. Қазір стартап визалар бірнеше елде беріледі. Олардың арасында Австралия, Канада мен Ирландия да бар. Reddit әлеуметтік жаңалықтар сайты Reddit Made атты краудфандинг алаңын іске қосыпты. Алаңның жұмыс істеу принципі өзге де платформалардағы, мысалы, Kickstarter-дегі сияқты. Тек Reddit Made пайдаланушыларға тауар жасауға көмектеседі. Бірнеше секунд ішінде 14 жастан асқан кез келген пайдаланушы тура бір ай мерзімге созылатын компания бастай алады. Жоба авторы тауардың сипаттамасын жазып, суретін қояды, оның бағасы мен өнімді жеткізу мерзімін белгілейді. $600 кем жинаған жобаларға салық салынбайды. Reddit Made өнімнен түскен табысты кез келген ұйымға, қорға немесе белгілі бір адамға тікелей жөнелтуге мүмкіндік береді. Бүгінгі бағдарлама сіздер үшін пайдалы болды деген сенімдеміз. Біздің тілшілеріміз бизнес және жаңа технологиялар саласындағы соңғы жаңалықтарды қадағалап, сіздерге дер кезінде жеткізіп отырады. Сіздермен бірге болған The World of Startups және мен Серік Ақышев, Қазақ ТВ эфирінде келесі кездескенше.